Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен еліміздегі эпидахуалға тоқталар болсақ, өңіріміздің бас санитарының соңғы қаулысы бойынша Шығыс Қазақстан облысы мен шекаралас Алматы облысының аумағына санитарлық бекет қойылды. Жалпы елімізде карантин талаптары күшейтіле бастағаны белгілі, әзірше мектеп пен мешіт, театрлардың жұмысы тоқтаған жоқ. Бүгіннің бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыс орталығындағы, яғни Талдықорған қаласындағы Тәубе мешітінің имамы Керімбек Дәуітов мырза. Керімбек мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Алдымен енді бүгін исі мұсылманға қасиетті деп саналған жұма қабыл, жаңа мешіт құтты болсын деген тілекпен бастайық. Су жаңа мешіттің имамы болдыңыз. Бұған дейін қандай қызметте жүрдіңіз? Әузу биллахи мина шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллях, алхамдулиллахи раббил аламин. Валахибату лил муттақина вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум. Құрметті Айбек мырза, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі таңдағы жиынымызды Алла Тағала берекелі қайырлы етсін. Енді бұған дейінгі қызметімізді сұрайтын болсаңыз, мен өзім Алматы облысы Көксу ауданы Талапты ауылының тумасымын. 2000 жылы орта мектепті, Талапты орталық мектепті бітіргеннен кейін әкеміздің, анамыздың өтініші бойынша Нұрмұбарак Египет Ислам мәдениеті университетіне оқуға қабылданып, 2004 жылы сол аталмыш оқуды имам хатип, ислам танушы мамандығы бойынша бітіріп шықтық. Сол Алланың қалауымен ол кездегі Қазақстан Республикасының бас муфтие Әбсәттар Қазы Дербісәлі Хазіреттің бұйрығымен Алматы облысы Текелі қаласы Керімбек би мешітіне 2000 жылы оқуға түсіп 2004-те бітіргеннен кейін сол 2004-тен 2014 жылға дейін сол Текелі қаласы Керімбек би мешітінің бас имамы қызметін атқардым. Иншалла 2014 жылдың қараша айында осы Алматы облысы Талдықорған орталық имам мешітіне наиб имам болып тағайындалып, сол жерде 2014-тен 2020 жылдың қазан айына дейін сол жерде наиб имам қызметін атқардым. Қазіргі таңдағы қызметіміз осы жақында ғана, екі апта ғана болған су жаңа мешітіміз мұнарасы, күмбезі көкке таласып тұрған сәулетті де әдемі мешітімізге сол имам болып тағайындалып отырмын және де сонымен қатар бұрынғы қызметімізді сақтап сол орталық имам мешітінде наиб имам қызметін атқарып келемін. Керімбек мырза, имамдарды тағайындау бас мүфтидің құзыреттілігінде ме? Әлбетте. Наурызбай қажы Тағанұлы өзі тағайындай ма? Наурызбай қажы Тағанұлының тікелей бұйрығы бойынша жергілікті облыстың орталықтарының өкіл имамдары ұсыныс береді. Сонымен қатар имам болам деген кісілер арнайы өтініштерін жазып, сол өтінішке қарай отырып ұсыныс беріледі. Сол ұсыныс пен өтінішті діни басқарманың арнайы электрондық поштасына жіберіледі. Сол пошта арқылы бұйрық шығып, Қазақстан Республикасының бас муфти Наурызбай қажы Тағанұлы Хазіреттің арнайы бұйрығымен имамдар тағайындалып, солай қызметке жасалып отырады. Бірақ та ол жерде тағайындалғанда әртүрлі қызмет, әртүрлі лауазымда болады. Бас имам, наиб имам, ұстаз, азаншы деген сияқты өзінің сатылары болады, сол бойынша қызметке тағайындалады. Қадірлі көрермен, біз жарты сағат уақыт көлемінде тікелей эфирде сіздер үшін қызмет етеміз. Бүгінгі студия қонағына қандай да бір сұрақтарыңыз болса, мазалап жүрген көкейкесті ойларыңыз, өтініштеріңіз болатын болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген 400109 телефон нөміріне қоңырау шаласыздар. WhatsApp әлеуметтік желісіне хат жолдаңыздар. Біз бүгінгі студия қонағына міндетті түрде жеткізетін боламыз. Ал студия қонағы Талдықорған қаласы Тәубе мешітінің имамы Керімбек Дәуітов. Керімбек мырза, енді бас мүфтидің өзі келіп ашып кеткен құлшылық үйі 1000-нан астам адамды қабылдай алады екен, 1200 адамға дейін сиымдылығы бар екен. Қазіргі жағдайда қалай қызмет етіп жатырсыздар? Енді бұл Тәубе мешітіне тоқталатын болсақ, салихалы ұрпақ қоғамдық қорының тікелей демеушілігімен салынған, өте сапалы салынған, өте әдемі салынған, алыстан мен мұндалап көз тартатын мешіт. Енді бұл мешіттің жалпы жер аумағы жарты гектарды қамтитын болса, мешіттің өзінің салынған аумағы жаңағы 1200 квадрат метрді қамтиды. Демек жаңағы 1200 квадрат метр болғанмен де бұл екі қабатты мешіт, астында екінші қабаты бар. Сол екі қабатты қосқан кезде шамамен 3000-ға жуық адам
бір мезетте жұма намазын оқи алатын деңгейде. Ал енді қазіргі таңда Аллаға шүкір жамағаттарымыз мешітке келіп жатыр. Енді бұл кішкене қаладан шеттеу болғаннан кейін көп халық енді-енді таныс біліп атыр, әлеуметтік желі арқылы жергілікті баспадағы осы тағайындау жайындағы мәліметтерді оқып, қазір халықтар енді-енді келе бастады. Жалпы 5 уақыт намазға шамамен бір 10-15-ке жуық жамағатымыз намаз оқиды. Әрине, әлбетте санитарлық нормаларға талаптарына сай келіп, намаздарын құлшылығын оқып атыр. Кермек Мұрза, сізбен біздің дәл қазір мешіттер жұмысын тоқтатқан жоқ, я біз қабылдап жатырмыз дегенді жаңсақ түсініп қалып мешіттерге бара беру керек екен ғой деп, ертеңгі күні адам лық толып кетсе, ол тағы да болмайды. Нақты карантиндік талаптар сіздерге қалай қойылды? Қанша пайыз сиымдылықпен адамдарды қабылдайсыздар? Және мынау жамағаттың асыға күтіп күндегі дұғасына қосып отырған жұма намазына рұқсат бар ма? Алла разы болсын, өте орынды сұрақ. Жалпы мынау көптеген мынау өздеріңіз білесіздер, осы Наурыз айында індет басталды. Бұл жалғыз біздің Қазақстанда емес, бүкіл әлемді дүр сілкіндірді десек те болады. Көптеген нысандар жабылды. Оның ішінде діни нысан, ғибадатхана, мешіттеріміз де жабылды, өздеріңіз білесіздер. Бірақ та мешіт есіктері жабылды дегенімізбен, бірақ та сауаптар есігі еш уақытта жабылған жоқ, тоқтамады. Жабылмайды да. Жабылмайды да, әлі де жұмысын жасап жатыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас муфти Наурызбай қажы тағанұлы хазіреттің тікелей тапсырмасы бойынша, және де осы өзіміздің өңірдің бас имамы Ардақ қажы Нұсыпханұлының мұрындық болуымен көптеген игі шаралар жасылды. Яғни сауапты амалдарды имамдар қарап жатпай, барынша қолдан келгенше көмектерін аямады. Енді атап айтқанды жөн көріп тұрмын. Біріншіден мынау біз біргеміз, жақыныңа жанашыр бол деген сияқты акциялар бойынша, қайырымдылық акциясы бойынша осы Наурыз айынан бастап осы уақытқа дейін 4000-нан астам отбасына азық түліктей көмек берілген екен. Және де 1200 тоннаға жуық көмір таратылды. Сонымен қатар мынау қасиетті құрбан айт мерекесінде де бірталай ірі қаралар, бірталай ұсақ малдар сойылып, біздің өңір бойынша 5531 отбасына еттер таратылған екен. Және де өмірге үміт сыйла акциясы бойынша, өздеріңіз білесіздер, осы індет талай апталдай азаматтарымыз алып кетіп жатты. Сонда да бізде де айтып, имамдар қалыс қалмай, шамамыз келгенше Алла разы болсын көмек берейік деп, осы уақытқа дейін 42 оттегі апаратын берген екенбіз. Әрине имамдармен жаңағы мешіт жамағаттары, мешіт жанашырлардың көмегімен. Сонымен қатар 3000-ға жуық бетперде, және де арнайы жаңа блокпостар қойылды ғой. Арнайы тосқауыл бекеттер қойылған кезде сол жердегі қызмет жасап жатқан бауырларымызға мешіт имамдары ыстық тамақтарын жеткізіп тұрды. Және де мынау ауруханада жатқан емделушілерге, емдеуші дәрігерлерге де жаңағы қымыздары, ыстық тамақтары, шұбаттары осы имамдар қарап жатпай Алла разы болсын көмектерін беріп жатты. Түсінікті, Кермек Мырза, елбасына күн туған сәт қой қазір. Қиын қыстау уақытта имамдар да қарап қалған жоқ деп жатырсыз. Иә, алдыңғы шепте болған жаңа ақ халатты абзал жандар, одан кейін жаңағы шенді азаматтарымыз, біздің құқық қорғау органдары мейлінше осы алғы шепте жүрді. Сондай ақ бір айта кетерлігі, осы имамдар әкеден ұл қашып, шешеден қыз қашқан қиын уақытты, жаңағы ағзасында вирус бар, пневмониямен қайтыс болды деп жатқан уақыттарда соңғы сапарға жөнелтіп жатқан сол азаматтар болды ғой. Сіздің әріптестеріңіз, имамдар өздеріңіз. Әлбетте. Иә, мынау коронавирус уақытында барлығына бірдей сыйақы тағайындалды. Халық алғысы деген президент сыйлығы беріліп жатыр. Осы имамдарымызға қандай да бір алғыс айтылды ма? Алла разы болсын сізге. Енді осы індет уақытында көптеген имамдарымыз, былайша айтқанда біраз имамдар жанын пида етті десем де артық айтқан болмаймын. Өйткені көптеген осындай
өмір мен өлімді арпалысып жатқан кезде имамдарымыз қаншама жаназаларын шығарды, марқұм болған кісілердің көптеген имамдар ауырды. Өлім аузынан қайтқан имамдар бар. Тіпті кейбір имамдар да оңтүстік өңірде біраз имамдарымыз, ағаларымыз марқұм болып, бақилық болып кетті. Ол да Алла Тағала өз рахметін алсын, Алла сауапты жасын. Енді халық алғысы немесе басқа бір жаңағындай қаржылай көмек деген нәрсе болмаса да, осы біздің өңірде имамдардың еңбегі бағаланып, үлгілі үздік имам, үлгілі ғибадатхана және де облыс әкімінің алғыс хаты деген сияқты осы сыйлық алғыс хаттар имамдарға табысталды. Осы өңірдің өкілі имамы бар. Оның ішінде өзіме де сыйлық жаңа алғыс хат және де қосымша сыйлығымен және де осы аудан қалалардың біраз имамдарына алғыс хаттар мен сыйлықтар көмектей көрсетілді. Қысқаша айтқанда елеусіз қалған жоқ. Елеусіз қалған жоқ. Жақсы, түсінікті. Енді қазір індет ошақтарының бірі осы қаралы жиындар болып отырғаны белгілі. Пандемия кезінде жаназа және мынау құдайы асқа қатысты қандай талаптар бар? Сіз бен бізді көріп отырған көрермендерге түсіндіре кетіңіз жаназаға және асқа қатысты. Қанша адам саны болу керек, қалай жиналу керек, я болмаса жиналмау керек деген сияқты талаптар. Енді сақтықта қорлық жоқ дейді ғой қазақ ата-бабамыз. Енді жалпы басында тіпті мүлдем шектеп тастаған болатын. Жаназа намазына тек қана өзінің жақын жуықтары ғана болсын. Мейлі ол 5 адам бола ма, мейлі 10 адам бола ма, одан сырттан келмеуге кеңес берілген болатын. Алла разы болсын, көптеген халық түсінді. Тіпті үйден шығамай қалды ғой, былайша айтқанда. Көп кісілер сол жаназа талаптарына сай орындалып жатты. Және де мынау ас, құдай астарда да көптеген кісілер астың орнына ас бермей, Алла разы болсын, жаңағы өздерінің асқа деген қаражатына азық түлікті алып, қайырымдылық шараларын жасап, тарата жіберіп жатқан жағдайлар болды. Мінекей осындай игі істерді көптеп жасады. Ал қазір қандай талаптар бар? Қазіргі таңда енді осы жаңағы өзіңіз алдында бір сұрақ қойып кеттіңіз ғой енді. Қазан айының 26-шы жұлдызында Қазақстан Республикасының премьер-министрі Керімбек мырза осы жерден сөзіңізді бөлуге тұра келіп тұр. Бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен, байланысқа қосайық, содан кейін ары қарай сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Қайырлы кеш. Студия қонағы Керімбек мырзаға сұрағым бар еді. Тыңдап тұрмыз. Қай өңірден хабарласып тұрсыз көрермен? Талдықорған қаласы, менің де есімім Керімбек. Дінге саясатты араластыруға болмайды дейміз. Осы тұрғыда мешіттер билікке жалтақтап тұр. Көпшілігі шариғат талаптарына қайшы әрекеттер де болып жатады. Тәуелсіз емес дегенді айтады. Сіз не дер едіңіз? Рахмет көрермен сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Қайталап бір айтылады. Енді сөзбе сөз қайталау мүмкін емес шығар. Бірақ жаңағы қазіргі мешіттер мынау дінге саясатты араластырмау керек дейді. Дін өзінше тәуелсіз болуы керек. Мешіттер де сол дінді тарататын орта болғаннан кейін тәуелсіз болуы керек дейді. Ал бірақ жаңағы билікке жалтақтап тұрады дейді. Қаншалықты рас? Сіздің көзқарасыңыз? Енді әлбетте енді ол дінді саясаттан бөлек бөліп тастап алғанмен де дін міндетті түрде мемлекетпен бірге ұштасып жұмыс жасау керек. Қандай да бір мәселелер болсын, ортаға салынып отырады. Енді мынау 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, өзіңізде бір мешітте имам болып, басшы болып отырсыз ғой. Мешіттер толықтай тәуелсіз деп айта аламыз ба? Көрерменнің сұрағы сол сияқты. Енді толықтай тәуелсіз деп айта аламыз. Шариғатқа қарсы әрекетке бармайды деген. Ешкім біздің шариғатымыздағы талаптағы нәрселер, намазымыз болсын, оразамыз болсын, оған ораза ұстамайсыңдар, намаз оқымайсыңдар деп мүлдем тиіп тастап жатқан жоқ. Біз қазіргі уақытта Аллаға шүкір тәуелсізбіз. Бірақ та бәрібір де ол анау заң бөлек екен, дін бөлек екен деп біз өзімізше болмаймыз. Өйткені бізде де Қазақстан Республикасының азаматымыз. Қандай да бір мәселелер болсын, тең дұрыс жұмыс жасауға тырысамыз. Енді жалтақтау деген нәрсе сияқты нәрселерді мен өз басым көрген де жоқпын. Өйткені үкіметтің өзі қандай да бір үлкен шаралар болса міндетті түрде муфтиді немесе өңірдің имамдарын, ұстаздарды, ғалымдарды шақырып сол үлкен жиындарға қатыстырып отырады. Рахмет, көрерменіміз қанағаттанарлық жауап алды деп есептейік. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе, менің сұрағым осындай еді.
На жаназадан кейін дастархан жаятын бізде әдет құрып болып кетті. Шариғат бойынша әрине онда жерден тамақ ішпеу керек деп айтып атады имамдар. Бірақ енді біздікі мына тойдікіне қып әлі де дастархан жаяды. Өткенде бір жаназадан кейін жылын берді, сол жылына бардық, керемет дастархан жаяды. Не жоқ ана жерде тойдан кем емес дастарханда. Сол жерде мына имамнан күтіп едім мен, талап ете ма деп, мына артықшылықты жасамасын деп. Бүгін тағы да міне өкінішке орай тағы бір жаназаға бардық жақын туыстарымыз. Ол жерге енді артықшылық ешқандай салған жоқ. Бәрі рет-ретімен етті де тіпті турап салып берді. Риза болып қалдық соған. Сондай кішкене талап етіп имамдар айтса деп сұраймыз. Өйткені әр адамның жағдайы әртүрлі. Қазір мынандай кризис болып жатыр. Сөз қылады одан кейін еті бәленше болыпты, ол конфет осындай болыпты деген енді ол тіпті де артықшылық деп санаймын мен. Рахмет, көрінді. Түсіндіріп айтсаңыздар халыққа. Түсінікті, сауалыңызға рахмет. Алла разы болсын. Керімбек мырза, мен толықтыра кетейін. Қателеспесем, осы жаназаға қатысты бізде бір ереже қабылданған еді ғой. Ереже бар жаңағы мынау ысырапшылдыққа және дінге, иә, асқа, жаназаға ысырапшылдыққа және дінге қайшы келетін іс-әрекеттерден тыйылу. Шынымен ақ өзіңізде аста, жаназада болып жүрген шығарсыз. Халық қаншалықты құлақ асып жатыр бұған? Енді Алла разы болсын, апайымызға өте орынды сұрақ қойды. Бұл мәселе ас мәзірі турасы ол талқыланған болатын. Мынау біздің өңірімізде осы республикамыз бойынша бірталай облыстарда бұл нәрсе іске асқан, жүзеге асқан. Атап айтатын болсақ, мынау Шығыс Қазақстан облысында, Атырау облысында осы мәселелер талқыланған болатын. Асқа той сияқты емес, асқа қарапайым ғана 6-7 түрлі ғана тамақ түрлері жаңағы тамағы бар, тарысы бар, бауырсағы бар. Сондай өзі бір 6-7 түрлі қарапайым дастархан болуы керек. Дастархан. Анау жеміс жидек, дәнектер, жаңа тәтті заттар емес, қарапайым ғана дастархан болуы керек деген бұл нәрсе іске асқан. Бір-екі облыстарда. Көнген адамдар көніп жатыр, көнбей өзімшілдікке салынып отқан адамдар да бар. Мен өзім білем, сіз имамсыз, өзіңіздің жұмысыңызды біліңіз, мен өз дастарханым, менің өзім адамдарым бар, менің құдаларым бар, менің алыс жақынды дос жарандарым бар, мені ертең сөгіп кетеді. Мен қалай дастархан жасаймын, өзім білем дейтіндер де бар. Бірақ көніп те жатқандар да бар, Алла разы болсын. Енді бұл нәрсеге келешекте құжаттар дайындалады, Алла қаласа енді сабыр етейік, иншалла келешекте бұл іске асып, осы бір сарынға түссе деген ниетіміз бар. Керімбек мырза, құжаттар дайындалады дейміз, жақсы. Бұл заңдық аясында бір шешімін табатын құжат емес қой. Егер сондай дастархан жасайтын болса, біз оны заңмен жазалаймыз, я болмаса бір жаңағы айыппұл саламыз дейтінде емес. Біз бұны қалай жолға қоямыз? Біз өтініш қыламыз, халыққа насихаттаймыз кеңінен. Түсінген халық өзі түсініп атады, түсінбейтіндер өздері бірақ, бірақ та көп халықтың көпшілік, басым көпшілігі түсініп соған орай амал еткеннен кейін қалғандары қайда барады деп ойлаймыз. Келешекте иншалла бұл нәрсе жүзеге асады, Алла қаласа. Мәселе, мен өзім көрген және сол жаңағы тәжірибеден өткен бір жағдайды айта кетейін. Алагөл ауданы Қазақстан ауылында Қалибек деген имам бар. Қапар Қалибек. Иә, Қапар Қалибек деген танитын шығарсыз. Ол кісі жаңағы өзінің ауылдағы азаматтарымен жаңағы кәсіпкер азаматтар бар, мынау зейнета қалып отырған барша ауыл тұрғындары бірігіп үлкен қатымхана салды. Жаңа Құран оқитын, ас өткізетін жерге, ол жерге арнайы мәзір дайындады. Тек қана осы тағам түрлері ғана кіруі керек, басқасын қабылдамаймыз деген. Бәлкім осындай бір жолға көшу керек шығар. Иншалла, Алла қаласа бұл нәрсе іске асады. Өйткені қазір жаңағы мешіт имамдары діни басқармаға өтініш қылып, кейбір облыстар жасады деп отырмын. Енді біздің өңірде де біраз аудандар, мысалға көптеген нәрселер болды ғой, жаңағы дәлел тарту, қонағасы деген, бұл мұсылман болу әстәсте дейді. Мысалы қарайтын болсақ, бұрынғы уақытта қонағасына ат шаптырып бүкіл ауылды шақыртатын, жаңа қонағасына кәдімгі мал сойып тарататын. Ал қазіргі таңда имамдарымыздың насихатының аясында қонағасы деген нәрсе көп жерде алынып тасталды. Өйткені халық оны түсіне бастады. Оны дәлел оқу деген сияқты нәрселер, олар да ақырындап алып тасталды. Келешекте бұл нәрседе иншалла жүзеге асады деп ойлаймыз. Иншалла жақсы ойда болайық, Алла қаласа. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Тыңдап тұрмыз көрермен, сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз, қайырлы. Қайырлы кеш. Мына жаназа айтып, бізде халық
Байланыстың нашарлығына байланысты біз сауалды түсінбедік. Көрермен егер мүмкіндік болса, біздің жетісу телеарнасының көрсетілген мынау экранның төменгі жағындағы нөмірге қайтадан қоңырау шалыңыз. Біз міндетті түрде сізді байланысқа қосатын боламыз. Кермек мырза, біздің санаулы ғана уақытымыздың қалғанын айтып жатыр. Иә, мүмкіндік болса, қысқа нұсқа барлық сұраққа жауап беріп кетсек. Келесі сұрағымыз, имамдар жыл сайын сынақтан өтеді. Бұл 6 айда, 8 айда. Ол жерде тек қана діни сауаттылығын ғана тексере ме? Жоқ, әлбетте ол жерде діни сауаттылығын ғана емес, сынақтан міндетті түрде өтеді. Бұл жерде жаңағы компьютер аясында да, көптеген жаңағы заң аясында да, жаңағы тестілеу дейміз ғой, тестілеу аясында да қосымша жаңағы Қазақстан тарихы болсын, басқа да жаңағы жан жақтылығын тексереді, былайша айтқанда. Толығымен тексеріліп, оның арнайы өзінің бағалары болады, балдары болады. Сол балға байланысты толығымен өткен жағдайда ғана ары қарата имаматтық қызметін жалғастыратын болады. Жақсы, енді мынау біз құлақ естіген емес, әсіресе біздің мамандықтың иелері, журналистер қауымы көз көргенді, өзі куә болған нәрсені ғана халыққа ақпар етіп таратады. Көзіміз көріп жүрген нәрсенің бірін айта кетейік, бір мәселені. Мәселен, дінді көркем түрде жеткізіңіздер деген сөз бар. Біздің кейбір имамдарымыз жаназада, аста халықты өліммен қорқытып, тозақпен шошытып жатады. Ондайларға не айтар едіңіз? Жоқ емес қой? Әлбетте бар. Алла разы болсын. Бұл нәрселер өздеріңіз сұрағыңыз орында көптеген шағымдар болған діни басқармаға осы мәселесінде. Діни басқармадан арнайы бізге хат жолданды. Мысалға қарайтын болсақ, жаназада мәйітті есік алдына алып шыққан кезде ұзақ тұру емес, ұзақтығы 5 минуттан аспау керек. Нақ аяттан, хадистен және де сол қара тартып отқан үйге көңіл айтып, қысқадан ұста жаназа шығарылып кету керек. Бірақ бізде шабыттанып кететін имамдар көп болды. Оның бәрі қазір қадағалануда. Егер сол арыз түсе беретін болса, ол имамға арнайы шара қолданылады. Бірақ та қысқадан ұстамен ғана жаназа болсын, және де бейіт басында да көп созуға рұқсат бермеген. Арнай қысқадан ұстқа насихатын ғана айтатын болады. Ал енді дәл сондай жағдай орын ала қалатындай болса, сондай жағдайдың куәсі бола қалса, сол имамға көңілі толмаған халық кімге жүгінеді, кімге айтады? Арнайы ауданның бас имамы бар, соған шағымын айтса болады, сол арқылы шара қолданылатын болады. Жақсы, енді Керімбек мырза, мынау қазір білесіз. Мынау жағдай қазір қиын жағдайда тұрмыз. Қоғамдық орындарда бетперде тақпай жүрген адамдар бар. Иә, олардың өздері вирустан ешқандай қорқатыны жоқ. Бізді Алла сақтайды. Мен үнемі жаңағы 5 уақытым түгел оразамды ұстап жүрген адаммын. Мені Алла өзі сақтайды деген сияқты нәрсемен ғана, көзқараспен ғана қалып қалатын азаматтарымыз жоқ емес, бар. Осындай оймен қамсыз жүргендерге, жалпы жұқпалы індетке дін не дейді? Сіз не дер едіңіз? Жалпы сақтанғанды Алла сақтайды дейді ғой. Енді мысалға қарайтын болсаң, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам хадисі бар. Пәлен жерде оба деген ауру тараған болса, оны естіген болсаңдар ол жерге бармаңдар. Және егер сол жерде болған болсаңдар басқа жаққа шығып кетпеңдер деген. Демек, бұл ауру жүріп жатыр. Қазір бұл тек қана біздің Қазақстанды емес, бүкіл әлемді дүр сілкіндіріп атқаннан кейін талапқа сай жаңағы бетпердемізді киіп, қолымызға жаңағы залалсыздандыру сұйықтықты қалтамызға алып жүрсек, одан біз ұтылмаймыз. Енді жаңағы өзіңіз алдында сұрақ қойған сұрағыңыз бойынша жаңағы 26 қазан күні Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен жиын өткен, сол жиында осы мәселеге байланысты. Мешіттер енді ашылды дедік қой, 2 қарашадан бастап мешіттер ашылып жұмысын жасап жатыр. Енді бұл жерде мешіттің өзінің талабы бар. Санитарлық нормаларға сай талаптар бар. Мысалы қарайтын болсақ, мешітке келуші адамның бірінші дене қызуы тексеріледі. Екіншіден арнайы келген кіреберіске арнайы кілемше, хлорланған кілемше төселген, оған аяқ киім басып, аяқ киім шешеді. Одан кейін міндетті түрде мешітке келуші адам бетпердесін тағып кіреді. Және де 2 метр арақашықтықты сақтап, әр қайсысына қызыл жолақтан белгілеп қойдық. Сол
қызыл жолақ арқылы намазын оқиды. Сонда, былайша айтқанда, 2 метр қашықта болу керек. Сол сияқты намаздан кейін қол алыспаймыз, және де мешітте ұзақ отыруға болмайды, және де жаңағы 65 жастан асқан ақсақалдар мен жас балаларды мешітке келмеуіне біз кеңес береміз. Жақсы, Керімбек мырза, бәріне келсеңіз, ұзақ уақыт отыруға болмайды деген уақыт аралығын айта кетсеңіз. Қанша уақыт? Намаз оқыдыңыз, сұрап шығып кеттіңіз. Кеттіңіз. Жақсы. Сиымдылығы қанша адамды, мысалы үшін, 5-ін намазға, е болмаса 2-ді намазына қанша адамнан ғана қабылдайсыздар? 15, 20, 25, 30. Енді басында 100 деп келген, бірақ та қазіргі уақытта ары кетсе бір 10-15 адам. 10-15 адам. Жақсы, 15 адам келіп намазын оқыды дерлік. Арағашықтығын сақтап отырып. Енді ол адамның ұзақ отырған, отырмағанын қадағалап жүретін біреу бар ма? Міндетті түрде имамдар. Сіз оқыдыңыз болды, мешіттен шығыңыз деген талап қойыла ма? Міндетті түрде имамдар кеңесін айтады. Жаңа намаз біткеннен кейін балалар, кейбір кезде балалар арнайы алып келетіндер болады. Ол кісілерге де кеңесімізді айтамыз, шама келсе келмей ақ қоюға біз кеңес береміз. Алла разы болсын, осындай талапқа сай деп біз кеңесімізді айтып отырмыз. Жақсы, Керімбек мырза, біздің уақытымыздың болғандығы жөнінде ескертіп жатыр. Сондықтан сіз бен бізді көріп отырған барша көрермендерімізге қысқа нұсқа айтарыңыз болса мархабат. Алла разы болсын, құрметті қауым. Алла тағала сақтанғанды сақтаймын дейді ғой, үнемі сақтанып жүрейік. Біз отбасымыз бар, бала шағамыз бар, солардың болашағына алаңдайық. Тәртіпке бағынайық. Бауыржан Момышұлы атамыз айтады ғой, тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деп. Сол тәртіпке бағынып, иншалла бұл күндерден де өтеріміз. Алла тағала жақсылыққа, үлкен шаттыққа жетуді баршамызды нәсіп етсін деген келеді. Рахмет сізге де, алтын уақытыңызды бөліп біздің сұхбатымызға келіп көрермендерімізге жан жақты түсіндіргеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Лайым амандықта жүздесейік. Алла разы болсын. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Келесі кездескенше аман болыңыздар.